Бәріне сәлем, достар! Короче, бәріне сәлем, достар! Сіздермен мен, блогер Мұхамеджан. Бүгінгі видеода, достар, ағаш үйімді новый қылып жасадым деген видеоны түсіретін боламыз. Қараңыздар. Жарайды, достар, менің қасымда бүгін кім десеңдер, білесіздер ғой, қазақ блогер. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, қазақ блогер. Достар, біз қайтадан Ютубқа оралдық. Бір ай, 2 ай видео салмай кеттік. Достар, активті көтерейікші. Біз актив жоқ болған соң кетіп қалдық, короче, Ютубта. Енді до конца бар боламыз Ютубпен, короче. Ал видеоны бастайық осыны. Достар, көріп жатқандарыңыздай, короче, алдыңғы Жылғы де. алдыңғы видеода, алдыңғы видеода мына мына жаққа дейін еді, содан кейін оны бұзып, мына жаққа дейін көтердім. Ұзақтан көрсетсем, әдемі болып қалыпты. Мына жақтарды да көрсетейін. Достар, Мына артын, астын. Жинасаңыздар ше. 24 сағат осы үйде болу деген видео түсіреміз. Достар, комментарийге жазыңдар, 24 сағат ағаш үйде болайын ба, болмайын ба, соны күтіңіздер. Мына жақтың бәрін жасадым. Мына Ағаш, ағашта. ағаш үй өте Ағаштың қасына жақындауға болмайды. өте, өте қиын болады ағаш үйде, ойбай. 100 лайк жинаңыздар, достар, Иә. актив көтерейік. 100 лайк болмаса да, 50 лайк жинаңыздар, актив. Достар, ағаш үй ұнаса, лайк басыңыздар. Қалай болып тұр, әдемі ба, достар? Иә. Короче, қазір, достар, короче, еще өйстіп жатып, мына жақта Free Fire ойнай беруге болады ғой. Рахат, өйстіп жатуға болады любой кезде: қыста, жазда, күзде, любой кезде жатуға болады. Соткадан Free Fire'ды ойнай бересіздер. Осы видео ұнаса, достар, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Достар, мен бойыма жетпейді, короче, мен басымнан мына тіземе дейін, короче, осы аяқ жақ не түспей тұрады да, короче, ештеңе алмайды, бірақ та Болады, қорша, мына үстін жауып қойса, бүйтіп. Иә, үстін. Отырып ойнай Достар, мен мынандай план бар: мынандай үстін жапса, жаңбырда, қарда ештеңе болмайды. Еще мына жақта отырып ойын немесе әрдеңе қыла беруге болады. Короче, осындай нормальный ма, достар? Бұны жасауын көрсетпедім сіздерге, неге десеңіздер, өйткені мен бұны бір өзім жасадым. Өйткені қиын болды: бір қолымда камера, бір қолымда ананы жасау, өйткені қиын болып кетті. Содан кейін жасап бітіп, содан кейін сіздерге көрсетемін деп шештім. Мен жасап бітті, мен көрсетейін. Бұны кеше жасап біттім мен, осындай картон. Кеше бітті ғой бәрі. Мына жағын қарашы. Почти біттік. Иә, мына жақтарын мынандай мынамен жаптым, мынау жабылмай қалды. Мыналармен жауып жауып тастадым әйтеуір. Мына бет арқасына андай таяқтар қойдым, әдемі болып тұрса, короче. Мына мен Осындай. Байлап қойды, достар. Мына жер майыс. Баяғыда андай кішкентай еді да, осы, міне, короче, осы жаққа дейін ба еді да андай. Енді мына оларды бұзып тастадым да, содан кейін мына үлкен қойдым да. Негізі, достар, мен ше бойыма дейін қояйын деп жатыр едім, бірақ ол не Ағаш қылады? Табылмады. Жоқ, бойыма дейін қойсам, мынандай үй сияқты болып, мына жан жақта көрінбей қалады деп ойладым да. Содан кейін мына жақтар осындай, осы жаққа дейін қылдым, осы денем дейді да, короче, міне, бүйтіп көріп отыра бересің любой жерде, достар. Ал осымен видео аяқталды. Осы видео ұнаса сізге, каналға жазып, лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Достар, актив көтерейік, түсіп бара жатыр. Иә, енді, достар, 2 күнде видео салып тұрамын. Бір айдан бері видео шықпай кетті, ренжімей ақ қойыңыздар. Ал осымен видео аяқталды. Сау Ал, сау болыңыздар. болыңыздар.